Ассалаумағалейкум, достар! Арнаға қош келдіңіздер. Бүгін сіздер 16 да 13 көлемді үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Ал ендеше бастайық. Бірінші бізде кіреберіс. Кіреберіс 4,5 да 3,60. Келесі бізде ас бөлмесі. Ас бөлмесінің көлемі 4,80 де 3,80. Ас бөлмеден кейін орналасқан жуынатын бөлме. Оның көлемі 3,80 де 2,50. Келесі бізде зал. Залдың көлемі 7 де 4. Келесі залдан кейін орналасқан бірінші жатын бөлме. Оның көлемі 4 те 4. Келесі екінші жатын бөлме. Оның көлемі 3,80 де 3,50. Үшінші жатын бөлме. Оның көлемі 3,80 де 3,80. Келесі бізде холл. Холлдың көлемі 7,50 де 3,60. Және бұл үйде терраса бар. Оның көлемі 4 те 4,40. Террасаға холл арқылы шығуға болады. Құрметті көрермен, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар.